Барлықтарыңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге сымбатты болуға арналған ПП менюдің 3-ші күнін ұсынамын. Жалпы өзіңізге арықтау үшін калориясы аз тағамдар әзірлегенде міндетті түрде дәмді әрі тойымды етіп дайындаңыз. Сол кезде сізде ешқандай срыв болмайды. Және әр күнде әртүрлі тағамдар әзірлеуге тырысыңыз. Сол кезде осылай тамақтану сіздің күнделікті әдетіңізге айналады. Ендеше бүгінгі менюдің таңғы асын дайындауды бастайық. Бүгінгі таңғы асқа бізде сүзбе қосылған шоколадты құймақтар. Алдымен құймақтарды дайындап алайық. Ол үшін жұмыртқаға сүтті қосып жақсылап араластырамыз. Оған үстінен диеталық ұн және какао қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Құймақтар жұқа әрі әдемі болып шығу үшін консистенциясына мән берейік. Қатты қою болып кетпеуін қараңыздар. Тәтті дәм шығу үшін шамалы ғана ванилин қосамыз. Қызған табаға сары май жағып, құймақтарды біртіндеп құямыз. Менде осы рецепт бойынша 3 шоколадты құймақ шықты. Енді құймақтардың ортасына салу үшін сүзбеге қаймақ қосып жақсылап араластырамыз. Сүзбені 1-2 шай қасықтан салып, бетіне кез келген кепкен жемістер салып жіберуге болады. Мен мейіз салдым. Осылай салып болған соң құймақтарды жақсылап ораймыз. Таңғы асқа 2 құймақ әбден жеткілікті деп ойлаймын. Сол үшін таңғы ас пен түскі ас арасындағы перекусқа 3-ші құймақты алып қоямын. Құймақтардың арасына сүзбе қосылған соң, бұл өте дәмді әрі тойымды таңғы ас болып шықты. Егер бал болса, тәтті дәм беру үшін бетіне міндетті түрде бал жағып жіберіңіздер. Осындай таңғы ас сіздерге міндетті түрде ұнайтынына сенімдімін. Бірінші перекусқа менде таңғы астан қалған құймақ және де кез келген кептірілген жеміс болса болады. Менде бұл кептірілген өрік. Бүгінгі түскі асқа біз тефтели және гарнирға картоптан пюре дайындаймыз. Тефтели дайындау үшін сиыр етінен фарш дайындап аламыз. Оған күріш қосамыз. Дәміне қарай тұз, бұрыш қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Араластырып болған соң бірдей формада домалақ шариктар жасаймыз. Менде осы рецепт бойынша 5 тефтели шықты. Мен оның 2-ін түскі асқа, 3-ін кешкі асқа қалдырамын. Қызған табаға 1 ас қасықтай зәйтүн майын құйып, май әбден қызған соң ұсақтап туралған пиязды қуырып аламыз. Үстінен үкіштен өткізілген сәбіз салып, тағы бір 2-3 минуттай жұмсақ болғанша қуырамыз.
Қуырылып болған соң 2 ас қасықтай томат пастасын салып, жақсылап араластырамыз. Үстінен ыстық су құйып, дәміне қарай тұз, бұрышын және дәмдеуіштер қосамыз. Және тефтелдерді біртіндеп салып, 30 минуттай орташа отта бұқтырып пісіреміз. Енді гарнирді дайындайық. Ол үшін мен картопты алдын ала суда пісіріп алдым. Шанышқымен езіп аламыз. Дәміне қарай тұз, үстінен сүт және де сары май қосып, барлығын жақсылап араластырамын. Сүттің мөлшерін мен аз-аздан қосамын. Егер пюре қатты қою болып кетіп жатса, онда міндетті түрде үстінен сүтті қайтадан қосамын. Гарнирға пюрені дайындадық. Түскі асқа міндетті түрде көкөністен салат қосуды ұмытпаймыз. Менде бүгінге қызанақ пен қиярдан салат. Салат жапырағын салып, үстінен қызанақ пен қиярдан жасалған салатты саламыз. Бұл уақытта тефтели де пісіп болды. Түскі асқа 2 тефтели жеткілікті. Міне бүгінгі менюдің түскі асы дайын болды. Осындай өте тойымды түскі асы дайындауға кеңес беремін. Екінші перекус менде өте қарапайым. Бұл менде 1 алма және ірімшік пен 2 хлебцы. Бүгінгі кешкі асқа менде түскі асқа дайындаған 2 тефтели және де қызылша мен сәбізден жасалған салат. Бұл салат өте қарапайым. Қызылша мен сәбізді үкіштен өткізіп алып, оған дәміне қарай тұз және 1 ас қасық зәйтүн майын қосып араластырамыз. Жалпы бұл көкөністердің пайдасын барлығымыз білеміз. Сондықтан осы көкөністерден көбірек салаттар дайындауға кеңес беремін. Және міндетті түрде көк шөп қосуды ұмытпаймыз. Менде бұл салат жапырағы. Оның орнына укроп, петрушка немесе басқа көк шөптерді пайдалануға болады. Бүгінге дайындаған меню осы. Сіздерге ұнады деп ойлаймын. Ұнаса міндетті түрде лүпіл басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де осы рецепттермен міндетті түрде дайындап көріңіздер. Сіздерге пайдасын тигізетініне сенемін. Осындай меню бойынша әлі де басқа күндер шығады. Сондықтан менің жаңа видеоларым жоғалтып алмас үшін міндетті түрде каналға тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар.